Өткен жылы 6 мыңнан астам адам мемлекеттік қызмет бойынша төменгі лауазымнан сатылы деңгейде көтерілген. Ал басқа органдардан басшылық лауазымға келетіндер саны 10 есеге азайтылды. Бұл жөнінде мәжілістің жалпы отырысында айтылды. Бүгін депутаттар мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша заң жобасы талқыланды. Ол жайында қазір бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған әріптесім Әсел Тумашқызы айтып берсін. Әсел, қайырлы күн. Депутаттар тағы қандай мәселені көтерді? Қайырлы күн, Жанара, рахмет. Жалпы бүгінгі мәжілістің жалпы отырысы, мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин сіз өтуде. Спикер дәл қазір Австрияда ресми іссапармен жүр. Ол Австрия парламенті кеңесінің төрағасымен кездеседі деп жоспарланып отыр. Енді ол жайында жаңалықтарымыздың келесі топтамасында толығырақ айтатын боламыз. Енді бүгінгі отырысқа ойыссақ, депутаттар алдымен Сенат қайтарған екі заң жобасын талқылады. Оның бірі қорғаныс өнеркәсібі және мемлекеттік қолданыстық тапсырыс туралы заң жобасы болса, екіншісі қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі ақпараттандыру саласындағы ақпаратты қауіпсіздік мәселелері бойынша заң жобасы болатын. Енді төменгі палата депутаттары сенаторлардың өзгерістер мен толықтырулармен толықтай келіседі және дауыс беріп осы заң жобаларын қабылдады. Енді бұдан бөлек депутаттар осы 2015 жылы ұлт жоспары нәтижесінде қабылданған мемлекеттік қызмет туралы заң жобасында талқылады. Депутаттар бүгінгі күні осы құжатқа заман талабына сай өзгерістер енгізу қажет деп санайды. Мәселен, айта кететін болсақ, осы заң жобасы нәтижесінде үш сатылы іріктеу бойынша адамдарды жұмысқа алу мәселесі көтерілген болатын. Енді соның нәтижесінде және әдеп институты да құрылды. Мәселен, өткен жылы осы институтқа 5 мыңға жуық мемлекеттік қызметші өтініш білдіріп және мамандармен кеңесіп қажетті сұрақтарының жауабын алған екен. Енді бұдан бөлек депутаттар осы сенаторлармен бірге осы заң жобасына өзгерістер енгізуді көздеп отыр және бұл құжат бүгін бірінші оқылымда қаралуда. Соның бірі осы дипломмен ауылға бағдарламасына қатысты. Естеріңізде болса, мемлекет басшысы жастар жылының салтанатты ашылуында осы дипломмен ауылға бағдарламасына өзгерістер енгізуді тапсырған болатын. Енді міне депутаттар сол тақырыпты бүгін қаузауда. Нақтырақ тоқталып өтетін болсақ, төменгі палата депутаттары бағдарламаның кейбір нормаларына ауылдық жерлерде жұмыс істегісі келетін жас мемлекеттік қызметшілерге қолдануды да ұсынып отыр. Яғни алдағы уақытта осы жас мемлекеттік қызметшілерді ауылдық жерлерге көптеп жұмысқа тарту мәселесінде көтеріп және оларға материалдық қолдау көрсету керектігінде көтеріп отыр. Жанар? Әсел, заң жобасында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жайы қарастырылған, иә? Бұл жайында қандай ақпаратыңыз бар? Иә, Жанар, сұрағыңыз орынды. Бүгінгі отырысқа осы агенттік мамандары да арнайы келген. Жалпы депутаттар осы заң жобасында егер кімде кім осы мемлекеттік қызметші жемқорлық фактісі бойынша ұсталатын болса, соған жауапты басшы, яғни комитет төрағасы немесе департамент басшысы немесе министр орынбасары болса, осы министрдің өзін жауапқа тарту жайында қозғап отыр. Яғни тікелей басшы осы өзінің қарамағындағы қызметкердің осы жемқорлық фактісіне қатысты ісіне жауап беруге міндеттеледі бұдан былай. Яғни ал егер осы басшылық өзі анықтайтын болса осы жемқорлық фактісін, онда ол басшыны жауапқа тартылмауы тиіс деген ақпарда бар. Енді бұл жайында толығырақ жаңалықтарымыздың келесі топтамасында айтатын боламыз. Жаңа айтып өткендей, бүгін заң жобасы бірінші оқылымда қаралды, сондықтан алдағы уақытта әлі талай өзгерістер мен толықтырулар
енгізілуі мүмкін. Жанар, әзірге менің айтарым осы, сөз тізгіні өзіңізде. Әсел, ақпаратымызға рахмет, естеріңізге сала кетейін. Бізбен мәжілістен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Әсел Тумаш қызы болатын.